Қайырлы күн, мен есімім Артықбаева Ақмарал Мырзақұловна, дәрігер невропатолог боламын, Шымкент қаласынан. Мен Ерболбек Асыл мен жұбайы Диана екеуінің ұйымдастыруымен өткен обучение жайлы өз пікірімді, шынайы пікірімді білдіргім келіп отыр. Мен енді өте көп обучение өткен, наставничестводан өткен адам ретінде бұл обучениеға өте ұзақ ойланып келдім негізінде. Ұзақ ойланғаным соншалықты рассрочка қалғанға обучениені, потому что уже осы уақытқа дейін мен өте көп қаражат жұмсап қойдым. И маған обучение келгенге өте қуаныштымын, себебі бұл обучениені мен мынау барлық қазір личный бренд там жатыр, инстаграм жүргізу керек, креатив, монтаж, рилс да. Осының бәрін қосқан уақытта, как будто осы сфераның бір азбукасы сияқты ретінде өзіме көрсетілді. Вроде олардың бәрін білемін, понемножку там, понемножку тут, да, но бұл кісілердің обучениясында бәрі по полочкам разложено. Надан кейін мынаны істейсің, надан кейін мынаны істейсің. Вот реально как азбука, да, вот бастада, оқыда істей бер деген сияқты. Сол жағынан өте қатты ұнады. Онлайн түрде өтсек те, маған негізі мен онлайн обученияларға өте критичный қарайтын адаммын. Онлайнды мен өте оқымаймын, бірақ осы обучение маған өтті. Екінші, Дианаға өте үлкен рахметімді айтамын. Диана өзінің жұмысына өте ұқыпты, өте жауапкершілігі жоғары маман екен. Қандай да бір сұраққа өте нақты, шынайы жауап береді. Кез келген сұрақты елеусіз қалдырмайды. Сондықтан мен осы бұл кісілермен, бұдан кейін де если проекттер болса, мен уже ойланбай аламын деген осындай бір шешімге келіп отырмын. Енді қандай нәтижеге жеттім? Нәтижеге менде поток пациентов сформироваться етілді. Мен осы уақытқа дейін қанша уақыт инстаграм жүргізсем де, мен барлығын басқа кісілерге жүргізетін едім. То есть өзім контент план жаза алмайтынмын. То есть енді мен четко үйрендім соның бәрін. Енді ешкімге жүгінудің, ешкімге артық ақша төлеудің қажеттілігі болмайды. Өзім соның бәрін жүргізетін боламын. Соның арқасында пациентті поток қалыптасты уже менде правильное видение қалыптасты, подписчик саны артты, просмотр саны артты, және өзіме деген ең бастысы өзіме деген сенімділік артты. Сондықтан Ерболбек Асыл, Диана, сіздерге өте үлкен рахметімді айтамын. Жұмыстарыңызға тек қана табыс тілеймін. Тек қана алға.